Ассаламу алейкум, құрметті достар, көрсетуіміздің қадірлі ықыласпентлері. Эфирде бүгіннің сөзі көрсетуі. Биыл ғаресіздігімізге 35 жыл толмақта. Бұл жыллар халық қожалығының әр бір тарауында реформалар дәуірі болды десек қателеспейміз. Әсіресе соңғы 10 жылықта жаңа Өзбекстанда халықтың жасау дәрежесін көтеруге қаратылған іләжлар нәтижесінде ауыл қалаларымыздың келбеті түпкілікті өзгеріп, адамлардың бүгінгі күннен разылығы, ертеңгі күнге болған сенімі беккем артпақта. Біз бүгінгі көрсетуімізде студиямыз меймандарыменен ғаресіздік берген имканиятлар хақында сөйлесуді мақұл көргенбіз. Бұның үшін студиямызға бір қатар мейманларды мәрат еткенбіз, дәслеп олар менен таныстырып өтсем. Дүйсенбай Сапаров, Қарақалпақ мемлекеттік университетінің аға оқытушысы. Гүлсара Жолыбекова, бұқаралық басылмаларды қолдап қуатлау орайы Қарақалпақстан аймақлық бөлімінің директоры. Нариман Шынназаров, Республика рухи ағартушылық орайы Қарақалпақстан Республикасы бөлімі бас қанегесі. Амина Бекжанова, Ісфілермен дослық ордені иесі. Ділназа Ерімбетова, Зүлфия атындағы мемлекеттік сыйлықтың иесі. Казбек Палуанязов, Бозатау районы әділік бөлімі басылығы. Жаңабай Орынбаев, Қарақалпақстан Республикасы Башқана басқармасы аға инспекторы. Студиямызға қош келдіңіз. Әлбетте, жаңағаны атап өткеніміздей, жаңа Өзбекстандағы жаңалануларды біз жыл сайын, ай сайын емес, әттекі енді мінеки күн сайынде өз өмірімізде бақылап барып жатырмыз. Себебі біз қай бір аймақларға барайық, қаламыздың орайынан баслап ең шеткі ауылларға барсақ та, жаңа Өзбекстанның, жаңа Қарақалпақстанның келбетін көріп жатырмыз. Әлбетте, бұл ғаресіздіктің бізге берген жемісі. Мархамат Дүйсенбай аға. Енді Өзбекстан Республикасы, Қарақалпақстан Республикасындағы соңғы 10 жылдықтағы өзгерістер жүзде нәтиже көрсетіп тұрған, хақиқатында нәтиже көрсетіп тұрған өзгерістер. Енді біз бір нәрсені әтібарға алуымыз керек. Халықтың фундаментал талаплары деген түсінік барды. Халықтың фундаментал талаплары бұл тынышлық, достық, татулық, азық ауқаттың көпілдігі, жұмыс орындарының болуы, мемлекетте тынышлықтың болуы. Онан қала берді, оның балаларының оқытуға болған мүтәжілік, оқытуға, денсаулығын сақлауға болған мүтәжілік, фундаментал талаплар. Басқа инфраструктуралардың жақсылануы. Енді қазіргі интернет рауажданған заманда фундаментал талаплар, халықтың фундаментал талаплары рауаждануға қарап өсіп бармақта. Ең жақсы інабатқа алынатығын жері сондан барады. Өзбекстан Республикасының халқының фундаментал талаплары бүгінгі күні мемлекетіміз үкіметі тарапынан қанатландырылып бармақта. Мәселен, Қарақалпақстан Республикасының өзін мысал қылып алатын болсақ, Қарақалпақстан Республикасында қазіргі күнде 800-ден астам орта арнаулы білімдендіру мектептері бар. Бірнеше жаңағы тізімдескен денсаулықты сақлау органдары бар. Мәселен, мемлекеттік емес, коммерциялық қызметтер көрсететін денсаулық сақлау органдары бар, мемлекеттік денсаулық сақлау органдары бар, мекемелері бар. Бұлардың әммесі жүзде диққатқа лайық. Ондан қалауырды Қарақалпақстан Республикасында инфраструктураның әмме түрлері рауажданған. Бүгін күнде соны айта аламыз. Еш екіленбей айтамыз. Интернет рауажданған, байланыс қызметлер рауажданған, автомобиль қызметін көрсету тарауы рауажданған. Бұлардың әммесі автомобиль транспорт қызметін көрсету. Бұлардың әммесі ғаресіздіктің жеңісі. Енді бұл нәрселерге ерсудің өзі қазіргі уақытта аңсат болғаны жоқ. Бұл бірден пайда болып қалғаннан кейін ол қадірі жоқтай болып көрінеді. Бірақ хақиқатында Өзбекстан Республикасы бұл нәрселерге аңсатылықпенен еріскені жоқ. Мәселен, оқу системасын, жоғарғы оқу орындарын қанша елде жылдар давамында, неше жылдар давамында диверсификация һәм модернизация қылып барды. Орта арнаулы оқу орындарын қазіргі уақытта диверсификация, модернизация ету жолында реформалар давам етпекте. Медицина тарауындағы реформалар давам етпекте. Бүгінгі күнде Қарақалпақстан Республикасының өзінде
10-нан астам жоғарғы оқу орны пайда болды. Қарақалпақстан Республикасы бүгінгі күнде бұл рауажданудың бір орайларының біреуіне айланып десеген болады. Ешқандай бұны екіден айтудың керегі жоқ. Мәселен, Қарақалпақстан Республикасының жастары қазіргі уақытта тек қана Ташкент қаласына барып емес, немесе Өзбекстанның уәлаятларында емес, ал дүнияның қалеген мемлекеттерінде Қарақалпақстан Республикасының жастары барып оқуын давам етпекте, ізін давам етпекте. Бұл осы нәрсе, осы жетіскендіктердің өзі Қарақалпақстан Республикасындағы сол рауажданудың нәтижелі жолда екендігін білдіреді. Мәселен, бұл нәрселерге бағанағы айтқанымдай аңсатылықпенен ерсіліп батырған жоқ. Мәселен, бір уақытлары айырым адамдар өзінің жаңағы пікірлеуіне, өзінің аузына күш жетпей дейді ғой, сондай бір аңсат, тағананы істесе болмай ма, мынаны істесе болмай ма, тура реформаларды давам ету бұл тоқтап қалатын нәрсе емес. Бірақ реформалар ол системалық рауажданудың нызамшылығына бағынады. Оны, мәселен, бүгін келіп мына затты істеп, ертең келіп мына затты істеп кетуге болмайды. Системалық рауажданудың із давам ету керек. Із біреу бір-бірін толтырған халда, логикалық толтырған халда давам ету керек. Соның үшінен ол реформалар нәтижелі. Мәселен, бір нәрсеге қарайық. Өзбекстан Республикасына қарағанда 200-300 жыл алдын ғаресіздік алған мемлекеттер бар да. Бірақ олардың экономикалық рауаждану дәрежесі һәм жалпы ішкі өнімдерінің көрсеткіштері Өзбекстан Республикасыныкінен төмен болып қалмақта. Себебі оларда реформаларды, сол логикалық бір-бірін толтыратын реформаларды әмелге асыруда қандай да бір буынларында кемшілік, қатешілік болған. Нәтижеде реформалар ізден шыққан. Біз сол нәрселерден өзімізді қамсыздандырған халда Өзбекстан Республикасы сондай қате кемшіліктерге жол қоймау қамсыздандырған халда қазір өзінің ғаресіздік жолына қарап қайсы жерде кемшілік болды, қайсы жерде біз реформадан көзде тұтылған нәтижеге ерісе алдық, қайсы жерде кемшілік болды. Міне бұғанам талдау жасалып барылады. Өзбекстан Республикасында парламент таллау институтлары, әттекі президент аппаратының қасында таллау институтлары бар. Сол нәрселер Өзбекстан Республикасында қайсы реформалар нәтижесін беріп атырды, қайсы реформаларды, ямасақ реформалардың қайсы тәрептерін қайта көріп шығуға талап бар, сол нәрселерді үйреніп шығады. Соның үшінен Өзбекстан Республикасындағы реформаларды нәтижелі деп есептеуге болады. Бұны тек біз айтып отырғанымыз жоқ, бұны халықаралық жамиетшілік, дүния жүзіндегі экономика, саясат тарауындағы үлкен басқа мемлекеттердегі эксперттер бұны қайта-қайта айтпақта. Соның үшін Өзбекстан Республикасындағы реформалар нәтижелі деп айта аламыз. Рахмет мағлұматлар үшін. Кейінгі жылларда білеміз, мемлекеттік басқаруда ашық, айдынлық һәм халықпенен пікірлесу принциптері бір қанша өзгерістерге алып келді. Енді хош сізіңше мемлекет халық үшін қызмет етуі керек деген принцип әмелиятта қалай көрсетілмекте? Президентіміздің тікелей басламасыменен 2016 жылы алдынан сол не бар еді, аз мен айтып өтпекшімін. Өзбекстан Республикасының физикалық һәм юридикалық шахслардың мұражатлары хақындағы низам қабыл етілген еді 2011 жылы. Сол низам талапларына муафиқ физикалық һәм юридикалық шахслардың мұражатларын көріп шығу низам талапларына уақыт тек қана оны қызмет қанамызға келген уақытында, ямаса қайсы бір мемлекеттік ұйым һәм шөлкемнің басылығыма келген уақытында, егер ол басылығын не дейді, қызмет қанасынан табу үмканияты болмай қалу үмканиятлар бар еді. Тікелей ұшыраспаса, ямаса жазба түрде бұқаралардан сол құй сауатқалығы, құй мәдениеті, құй білімі пәслігі нәтижесінде қайсы мемлекеттік ұйымға мұражат ету керек, қайсы мемлекеттік ұйымның мұражатында көрсетілген мазмұны бойынша қайсы мемлекеттік ұйымның функциясына, вазифасына кіретіғылығынан хабардар емес еді. 2017 жылы құрметті президентіміздің бастамасыменен Өзбекстан Республикасы президентінің халық қабылдауханасы шөлкемлестірілді. Халық қабылдауханасы шөлкемлестірілді. Бұнда
халық қабылдауханасы Ташкент Қарақалпақстан Республикасы, Ташкент қаласы һәм уәлаятларда һәм район қалаларда халық қабылдауханалары шөлкелместіріліп, бұл тікелей физикалық һәм юридикалық шахслардың мұражатларын көріп шығуменен тікелей соны көріп шығатын ұйым байланды. Енді біз жоғарыдағы көтерілген мәселеге келіп шығып айтатын болсақ, міне құрметті президентіміздің бұқаралар мемлекеттік ұйым үшін емес, мемлекеттік ұйымдар бұқаралар үшін қызмет қылу керек деген принцип декарында осы халық қабылдауханасы басқа да мемлекеттік ұйымлардағы қызметлер тарауы кеңейттірілді. Енді бұл бағдардағы жұмыслардың әмели іс тәжірибесі келіп шығып айтатын болсақ, енді барлық мемлекеттік ұйымлар, қала бердіне құқық қорғау ұйымларына белгіленген реже график декарында ең шеткі аймақларға, бұқаралар жиыларына шығу арқылы физикалық һәм юридикалық шахслардың мұражатларын тыңлау, оларды анықлау, анализлеу, сапластыру үләжелерін көру бойынша үлкен вазифа алып барып, енді мемлекеттік ұйымдар белгіленген реже график декарында режеден тысқарып, сол бұқаралар жиыларындағы бұқаралардың алдына барып машқалаларын үйреніп отырды. Қала берді қаресіздігімізден кейінгі жақын өтмішке назар аударатығын болсақ, апуайым іскерлермелік субъектінің мемлекеттік тізімнен өтуінде де үлкен машқала бар еді. 2003 жылы министрлер кабинетінің 357 салы қарарына тикар район хакімлігі жанындағы, район қала хакімліктері жанында іскерлермелік субъектілерін мемлекеттік тізімнен өткеру инспекциясы бар еді. Ода инспекцияда бір адам істейтін еді. Қағаз формада со болажақ іскерлермен, ямаса іскерлермелік субъектілері әрекеттегі қағаз формада құжет тапсыратын еді. Оған сол бір адам істейтін еді, уақыт кететін еді, қосымша артықша талап ететін құжетлері бар еді оның. Енді онда со бірақ 2003 жылдан 2015 жылға шейін со инспекция қызмет қылып келді. Құрметті президентіміздің басламасымен 2016 жылы осы инспекцияның жұмысы кеңейттіріліп, тек қана іскерлермелік субъектілерін мемлекеттік тізімнен өткеруменен байланысты емес, оның вазифасы функциялары кеңейттіріліп, бір айна принцип декарында мемлекеттік қызметтерді көрсету механизмі жолға қойылды. Бұл бір жыл давамында қызмет көрсетілгеннен кейін, бұнан бір айна принцип декарында мемлекеттік қызметтерді көрсетуі және де кеңейттіріліп, 2018 жылы 1 январдан бастап мемлекеттік қызметлер орайы шөлкемлестірілді, структурасы тасдиқланды, вазифасы тасдиқланды, уәкілдіктері, функциялар низам шеңберінде тасдиқланып беріліп, хакімлік структурасынан Өзбекстан Республикасы Әділдік министрлігі системасына өткерілді. Сондан кейін қазір әмелиетті көбасып отырмыз, бірақ халқымыз о дәуірдегі қызмет көрсету нелерді ұмытып кетті. Бірнеше қолайлықлар жаратылды. Бүгінгі күнде мемлекеттік қызмет көрсету тарауында қазір ярым сағат ішінде со ішкі тәртіп қағида бойынша белгіленген низам құжетлері бойынша ярым сағаттың ішінде іскерлермелік субъектінің тізімнен өткеру механизмі жолға қойылған. Соның үшін қазір мектепке шегенген мектеп білімдендіру шөлкемлерінің тәрбиеланушы сипатында оларды мәселен тізімге алу, басқа да тек қана оны жоғарыда айтып өткеніміздей мемлекеттік ұйымлар, бұқаралар мемлекеттік ұйымлар үшін емес, мемлекеттік ұйымлар бұқаралар үшін принцип декарында мемлекеттік қызметлер орай тек қана ол қызмет қанасында отырып, бұқаралардың мемлекеттік қызметтен пайдалануын келуін күтіп отырмастан аймақларда көшпелі мемлекеттік қызметлер көрсетіліп механизмде жолға қойылған.
Рахмет мағлуматлар үшін. Хәзір ғана айтып өткеніңізде, міне ісперменлікке жаратылып атырған имканиятлар. Хақиқатында да бүгінгі күнде президентіміз іспермен елге қолқанат деп айтқанындай, Қарақалпақстанда жаңа іспермелер классы пайда болмақта. Амин апа, өзіңіз мінекей осы тарауда жүріпсіз. Кеше ғана президентіміздің сол іспермелер күніменен бір қатар іспермелерге сол президент парманыменен қошаметленуі, әр түрлі сол орден медалларға лайық деп табылуы, әлбетте олардың жұмысына болған бір үлкен баха деп қарау мүмкін. Бүгінгі іспермелерге беріліп атырған имканиятларды өзіңіз қалай бақалайсыз? Кейінгі айтып өткенімізде, кейінгі 10 жыл ішінде іспермелерге үлкен бір ітвар беріліп атырыпты үкіметіміз тарапынан. Қазіргі уақытта үкіметіміздің алып барып атырған сиясаты менен қазіргі күнгі ісперлермен бұл кім? Бұл қазіргі күнгі ісперлермен жәмиетіміздің таяншы, президентіміздің айтқандай, жәмиетіміздің таяншы дегенде не түсінімізге болады? Ісперлермен жәмиетке не береді? Ісперлермен жәмиетке өнім істеп, қызмет көрсетеді, өнім істеп шығарады біріншіден. Екіншіден, жұмыс орнын шөлкемлестіріп береді. Одан қалай берсе, салық төлемдерін төлеп, жәмиетіміздің рауажлануына үлкен бір үлесін қосатұғын өзінің жәмиетте орын тапқан абырайлы бір инсан болып кейінгі уақытларында сол үкіметіміздің сиясатымен белгіленіп жатырды. Енді кейінгі уақытларында үкіметіміз тарапынан сол ісперлердің рауажлануына бір ітібар қаратылып, олардың рауажлануына үлкен бір қолайлықлар жаратып беріліп жатырды. Бұл қолайлықлар кең көлемде жаратылып беріліп жатыр. Тек қана бір салықтан жеңілдіктер емес, емесе башқанадан жеңілдіктер емес, басқа затлардан амнеке неміз айтып өткендей дізімге алудан басылап, ісперлерменді бірінші өзінің қадемін басылаған ісперлерменді сол дізімнен өтуінен басылап, соны өзінің ісперлермелігін алып барып, рауажланып, өзі аяққа тұраман дегенше, қазіргі уақытта сол үкіметіміз оны бір қандай да ітвар беріп, себебі сауда-санат палатасы, басқа да инструментлерменен ісперлермелердің өзінің ісперлермелігін рауажландыруға үлкен жәрдем беріп жатырды. Бұл жәмиеттің рауажлануына үлкен тәсірін тигізеді. Себебі бұл экономика рауажланады, ісперлермен рауажланса, елімізде экономикасы рауажланады, жәмиетіміз рауажланады. Бүтін бір дүния жүзінде Өзбекстан Республикамыз, Қарақалпақстан Республикамыз өзінің орнын, белгісін табуына үлкен бір күш көрсететұғын тәсір бол. Рахмет. Жаңабай, башқана системасында қандай реформалар бар бүгінгі күнде? Ең бір сол халқымыз үшін оға да ахметлі болған қайсы бір өзгешеліктерді айтып өте аласыз, жеңіліклерді әсіресе? Біздердің Қарақалпақстан Республикасы башқана басқармасы тарапынан өткен 7 ай давамында 628 ісперлермелік субъектілеріне 650 миллиардқа шекем жеңілдіктер берілген. Бұл жеңілдіктер ең алдыменен президентіміздің басламасында Қарақалпақстан Республикасының социал-экономикалық тұрмысын жақсылау, халықтың жасау тәрізін оғада рауажландыру, жаңа инвестициялар жойбарын турдан-тур алып кіру жолында мақсатлерінде қабыл етіліп жатыр. Әсіресе президентіміздің 2025 жыл 3 ноябрь күні Қарақалпақстан Республикасына арнайы десек те болады. Бірден 3 қарар қабыл етілді. Бұл қарарлар тикарында 3 ноябрь күні президент 334 санлы қарар тикарында Қарақалпақстан Республикасы ауыл қожалық һәм шаруашылық тарауында іскерлік алып атырған субъектілерге заманауи ауыл қожалық техникаларын алып кіруде бажқана бажынан жеңілдіктер берілді. Бұл техникалар, қандай техникалар дейтін болсақ, силос оры комбайнлар, ауыл қожалық егілерін жинау һәм майдалау, комбайнлар үшін орақ машиналары, әмде төгін сепкішілер, әмде жерге қарғандай іслеу берілетін ауыл қожалық техникалары кіреді. Сонымен қатар Қожелі районында салынып отырған жасылар социалық экономикалық орайын шөгілместіру президентіміздің ПХ 332 салы қарары олам 2025 жыл 3 ноябрьде қабыл етілген. Сол қарар тикарында Қожелі районындағы жасылар социалық экономикалық орайына әкеліп атырылған әрқандай
Өзбекстанда ұқсас сілеп шығарылмайтұғын арғандай техникалар, аспап үскінелер, комплектілеуші бөліклер, ауысық бөліклер деп айтыламыз ғой. Ауысық бөліклер, запас бөліклер, құрылыс материалдары һәм металл конструкцияларына башына жеңілдік берілген. Қазіргі күнде бұл жерде құрылыс жұмыстары алып, бүгінгі күнде жұмыс барысы кетіп жатыр Қожелі районында. Сонымен қатар 2025 жыл 3 ноябрьдің өзінде 333 салы президентіміздің қарар тикарында тұзды қайта сілеу бағдарында инвестициялық жойбарды әмелге асырып жатырған тәдбіркалық субъектілер турдан-туры нөкс еркін экономикалық зонасына қатынасушы есептелуі көрсетіп өтілді. Ол деген біздің еліміздің шариғатына келіп шыққан қалда тұз қайта сілеу карханаларын қолдап қуаттылау мақсатында әмелге асырылды. Ол дегені тұзды қайта сілеу менен шұғылданатын тәдбіркар іс-бермелік субъектілерінің әрқандай алып келетін техникалық аспап үскінелеріне бажынан тікелей жеңілдіктер беріліп өтіледі. Сонымен қатар Қарақалпақстан Республикасына іс-бермелік субъектілеріне туризмді рауажландыру бойынша бірқатар жеңілдіктеріміз бар. Оны атап айтатын болсақ 2025 жыл 19 ноябрьдегі министрлік комитетінің 348 қарарына тика Қарақалпақстан Республикасына тізімнен өткен һәм тиесілі лицензияға ие болған туроператорларға туризмнің Мойнақ районындағы Арал теңізіне бар қатынау үшін туристлер өзіне шақыру мақсатымызда жоғары өту қабілетіне ие дейді, высокопроходимость дейді. Транспорт құралдарын алып кіруде бажан утилизация жиымынан бүгінгі күндегі белгіленген мұқдарының 25%-ін 3 жылға бөліп беру имканияты жаратылды. Ол дегені мысал ретінде айтатын болсақ, қандайда бір туризм туроператорымыз біздердің Дубай мемлекетінен немесе Япония мемлекетінен Toyota Prado яки Toyota Land Cruiser машиналарын алып келсе, мысал ретінде бажғана жиымнан 200 миллион, утилизация жиымнан 150 миллион төлейтін болса, екеуін қосқан қалда, екеуінің 25%-ын ғана 3 жылға бөліп төлеуге процентлерсіз, пайызларсыз бөліп төлеу имканияты жаратылды. Ол тек қана Қарақалпақстан Республикасында қызмет алып барылатынын Қарақалпақстан Республикасына роғаттан өткен тәдбіркарлық субъектілеріне беріліп жатыр. Басқа олаятларда ондай жеңілдіктер, басқа Өзбекстан Республикасының ешбір жерінде ондай жеңілдік берілмеген. Ол да біздерге туризмді рауажландыру бойынша көптеген имканиятларды жаратып береді. Қазіргі күнде бұл туроператорларымыз бұнан жақсы пайдаланып жатыр, алып келіп жатыр. Бүгінгі күнде ол әмелде сілеп тұрыпты. Рахмет мағлұматлар үшін. Әлбетте қарайсыздық беріп жатырған реформалар хақында сөз еткенде, сол бұқаралық жайметі институтларының орны хақында да білгіміз келеді. Гүлсара апа, бүгінгі нәтижелер қандай бұл бағдарда? Дұрысында да артымызға қарап өтетұғын болсақ, оннан 35 жыл алдын проект дегеннің не екенін білмей тұғын едік, оны қайтып жазу керек екенін, сырттан ақша шақыру, оны реализация ету не екенлігін білмей тұғын едік. Бүгінгі күнге келіп бұқаралық жайметі, яғни мемлекеттік емес, коммерциялық емес шөлкемлер проектлер арқалы елімізге бір қанша ақшалар кіргізіп жатырыпты, бір қанша дарамат кіргізіп жатырыпты. Хәмде сол дараматтың текарында жәрдемге мұқтаж қатыламға, қай жерлерге мысалы су бармай тұрған болса, сол жерлерге сулар апарып жатырыпты, жарықлық фонарларын құрып беріп жатырыпты. Денсаулығында бір машқаласы бар инсанлар болатығын болса, оларға жақыннан жәрдем беріп, оларды операцияларын етіріп беруге, олардың емленулеріне, сол грант арқалы пұлларды ажыратып, оларға сондай жақыннан жәрдем беріп жатырыпты. Ұзақ аймақларды алып қарайтығын болса, көп жерлерге машқаласы көп, мемлекеттің қолы жетпей отырған жерлеріне сол мемлекеттік емес, коммерциялық емес шөлкемдер сол машқалаларды үйреніп, мониторинг етіп, сол бойынша проектлер жазып, сол бағдар бойынша грантлар жарияланған болса, әттекі шет ел грантларынан кіргізіп жатырыпты. Мысалы, менің өзім бұқаралық басылымдарды қолдап қуаттылау орайы
миграцияда жүріп қиын ахуалға түсіп қалған жастар бар ма, хаялар бар ма, олар елге қайтып келгеннен кейін ешқандай дарематсыз қалып, бала шағасын бағуға қиналып, жұмыссыз жүрген хаял қызларды кәсіп өнерге үйреткіздіріп, оларға керекті инструментлерін алып беріп, олардың бәнтілігін тәминлеуге де өзімнің үлесімді қосқанмын. Сол сияқылы басқа да мемлекеттік емес, коммерциялық емес өлкемдер де сондай мемлекет пен халықтың ортасындағы көпір сипатында көптеген жәрдемге мұқтаж қатламға грантлар арқылы жәрдемдер беріп жатырыпты. Бұл бұқаралық басылмаларды қолдап қуатлау орайы тек қана жәрдемге мұқтаж қатлам бойынша істейтұғын болса, басқа да награнлармен істейтұғын мемлекеттік емес өлкемдеріміз бар. Білімлендіру тарауында, денсаулық тарауында істейтұғын, спорт тарауында істейтұғын. Олыма әрбір мемлекеттік емес коммерциялық емес өлкемнің өзіне алдына қойған уставлары бар. Сол бағдар бойынша грантлар жазылады, әмде сол халыққа көптеген жәрдемін тидіреді. Енді айтып өтетұғым болсам, сол мемлекеттік емес коммерциялық емес өлкемге Олий Мәжіліс жанындағы мемлекеттік емес коммерциялық емес өлкем һәм бұқаралық жәмияты институтларын қолдап қуатлаушы фонд тарапынан 2026 жылға дейін 3 жыл аралықта социалдық налоглардан 50%-ке жеңілдіктер берді. Бұл да бір үлкен көмек. Оларға мемлекеттік емес коммерциялық емес өлкемдер үйін құрып берді, реконструкция етіп берді, әмесі бір жерде отырып істеуге имканиятлар жаратып берді. Онан да басқа алдын сондай шөлкем ашатұғым болса, мемлекеттік емес коммерциялық емес шөлкем айлар давамында күтетұғым болса, соның ашылуын қазір тез күндердің ішінде, 15 күннің ішінде арзысы қабыл етіліп, көріп шығылып, ашуға имканиятлар жаратылып атырыпты. Әмде егерде грант ұтып алатұғым болсақ, оны әділдік министрлігіне қарасы болады, сол жерден ройхаттан өткен болады. Әрбір мемлекеттік емес коммерциялық емес өлкем оған бір хапте бұрын алдынан мұражат етіп қоятығын едік. Мен мынадай тәдбір өткізбекшімен деп соған хабарландыру беріп қоятығын едік. Бұлардың уақыты да қысқарды. Егер шет елден келетіғын грантлардың қаржы келетіғын болса, шет мемлекетлерден оны алдын, бір ай алдын оны хабарландырып қоятығын болса, әділдік министрлігін әзір 20 күннің ішінде хабарландырып үлгерсек, біздерге кең имканиятлар ашылып атырыпты. Рахмет, әлбетте бұл халқымыз үшін үлкен имканият. Әлбетте еліміз байрам құшағында мінекей ағаресіздігіміздің 35 жылығын халық арасында кеңнен байрамлау үшін әр түрлі рухи ағартушылық ілажлары да өткерілмекте. Мінекей 1 мәрте ағаресіздік тойы фестивалі өзгеше рухта махаллелерде өтті. Һәм Қарақалпақстан Республикасында да бір үлкен көтеріңкі рухта белгіленіп, сол бас көшелеріміз бойлап сап тартқан автокөліктер каруаны бір адамларға өзгеше бір кейпият ұласты. Бұл бағдардағы ләжлар дауам етіп жатыр ма бүгінгі күнде? Әлбетте, ассалаумағалейкум. Ақиқатында да бүгін ғаресіздігіміздің 10 жыл алдын әзер салып қарасақ, бұндай ләжлар шекке сирек көрер едік. Міне әзір соңғы уақытта үрметлі президентіміздің әрбір тарауға атвар күші да жоғары. Мысалы үшін әділдік бөлімі, мемлекеттік емес өлкемде іс-білермендер, бажихана қайсы тарауды алып қарамайық, бәрінде жоғары. Бірақ мемлекетімізде сондай рауажданымдар болып жатыр. Бұл фестивалды өткерілген пихардың мақсаты әрбір тарауда болып отырған жетіскерліктерді халқымызға әпуайы мысалдар менен жеткеру бойынша саналады. Мінекей алдылары өзіміздің тараудан келіп шығып, ғаресіздік жетіскерлігін айтатын болсам, бұндан 10 жыл алдын рухи ағартушылық тарауындағы деген мекемені көпшілік адамдар онша білмес еді. Соңғы 10 жылықта бұл жүдә бір жоғары дәрежеге алып шықты. Яғни бұл кеңестің басылығы үрметлі президентіміздің өзі болды. Қарақалпақстанда жоғары кеңестің басылығы, оның хатгері біздің бастық. Мінекей сондай бір этибар қаратылды. Енді ғаресіздік тойы фестивалі бұл осы жылы үрметлі президентіміздің 120 саналы қарар тикарында өткерілді. Бұл қарар 1 апрельде тасdiqlanған болса, 1 майдан басылап Өзбекстан Республикасы бойлап барлық ең шеткі махалле ауылдарды өткеру назарда тұтылды. Соның ішінде Қарақалпақстан Республикасында 452 махалле, 726 мектеп, 486 мектепке шейінгі шөлкем, 1000-нан зият шахси мектепке шөлкемдер бар. Осылардың бәрінде әрбір қала районында осы фестиваль өткеру назарда тұтылды. Күні кеше 12-15 август күндері аралығында Ташкент қаласына бір қатар марифат үгіт насихатшылар жәмиет ағзалары елімізде мейманда болды. Һәм әрбір қалаға барып, соңғы дәуірдегі жетіскерліктерді әпуайы мысалдарменен үгіт насихат қылды. Енді Нүкіс қаласында сонда бір ажайып жой бар болды. Осы фестивалдың ішінде, яғни мұстақылық маршы деп аталды. Ал бірақ көзбен қарасаң, бір тико, дамас, әрқилы машиналар жүріпті.
бірақ бұл азын-маз ойланып қарайтын болсақ, мінекей ең бірінші президентіміз мінекей қаресіздік алып бергеннен Ислам Каримов соңғы 35 жыл болса, Тихо деген автомобиль шықты, ізбезлікте ДАМАЗ шықты, Nexia 1, Nexia 2 шықты. Қазір күні қарасаң, рауғажлану басқышы BYD электромобильге дейін өтіп кетті. Біздер соны рауғажлану басқышын Нүкіс қаласында көрсетуді назар тұттық. Яғни бірінші қатарға Тихоны, Матизді, онан кейін артқы бетлерге жүр бір электромобильдердің жақсы қилары бар екен. Көрген адам мінекей ғаресіздік жылдан жылға оның жемісі солай болып бара жатқанын жемісі сол екенін көрсетті. Онан қала берсе, мінекей Достық каналының бойында халқымызға гала-концерт өткердік. Мінекей бұлардың баршасы сол мұстақылықтың шарапатымен болып отырған затлар. Енді бұл фестиваль тұрақты давам етеді. Бұл 1 сентябрьге шейін өткеру назар тұтылған. Онан қала берсе 1 сентябрьден бастап 5 сентябрь аралығына шейін барлық білімдендіру мектеплерінде ғаресіздік сағаты өткеру назар тұтылған. Сондай-ақ осы фестиваль шеңберінде 20-дан артық жойбарлар бар да. Соны бір айрықша айтатын болсам, жақсылық каруаны дейді. Жақсылық каруаны әфуай бір сөз есептелінеді, бірақ сол районда хакімнің басшылығында сол аймақта кең тәмінленген шаңырақтарды тізімге алып, соның үйінен хабар алып, соған байрам сауғасын беріп, Ташкенттегі мысалы үшін Мансұр Ташматов, Гаухар Закировалар кең тәмінленген шаңырақтың үйіне кіріп барып, байраммен поздравить еткеннің өзі бүгінгі күнде елімізде халқымызға болған әтуардың нәтижесі. Мінекей әзір әділдік бөлімі бастығы айтып кетті, жүдә міне халыққа müracaat дейді. Мінекей әзір müracaat бойынша да көптеген имканиятлар жаратылған. Мысалы үшін қайсы бір мекеменің басшысын алып қарамақ, өзінің бір сайар қабылы, хакімнің сайар қабылдары өткеріледі. Мінекей ол жерде müracaatlar халық өзінің müracaатларын тікелей айта алады. Мінекей бажхана тарауында да мінекей әрбір нені алып қарайтын болсақ, көптеген границадан біздерге кіру, шекарадан кіру имканиятлары жақсыланған. Мысалы үшін өзімнен кепшіп айтатын болсам, ғаресіздіктің жетіскерлігін бұдан 10-15 жыл сол жоғарғы оқуын біткергеннен кейін сол ұлма білім беру мектебінің мұғалім болып барған кезде 250 мың сомда айлық алады. Қазірге қарай, салыстырып қарай, қазір әттегі сертификат категорияға қарап $1000-ға шейін алады. Бұл да бір жетіскерлік. Мінекей осы президентіміздің жастарға, мұғалімдерге, оқытушыларға деген ітібары, бұның баршасы ғаресіздіктің шарапаты деп ойлаймын. Мысалы үшін манауият Мойнақтан басылады деп, Мойнаққа қанша назар тасталады. Арал түбінің құрылған түбіне көптеген сексеуілдер екті. Барлық уәлеттен жәрдемге адамлар келді. Бұлардың баршасы да осы елде ауызбіршілікті, тұрақтылықты бекемдеген нәтижесі деп ойлаймын. Мінекей онан қала берсе жастарымызға мінекей жоғарғы оқу орнына кіретін имканиятлар қанша. Азыр қайсы бір тарауды алып қарамақ, осының бір жылдық жол картасында таңдаулар бар да. Мінекей бұл таңдауларды қатынасып бір аз-маз өзін көрсетсе, оған холодильник, телевизор береді. Ал алдылар, озатлар жоқ еді. Бірақ мінекей осыған шүкіршілік ету керек. Осы жерде салық мобиль қосымшасынан айтып кетсек болады. Мәселен, Қарақалпақстан Республикасы һәм Хорезм уәлаяты үшін бұл имканиятлар чекті талап ету һәм сол арқылы ДАМАЗ автокөлігін қою, яки болмаса қымбат бағалы сауғалар. Әлбетте, кеше жақында социал тармақта соларды көреміз. Сонан кейін өзімде сеземін, мысалы үшін магазинге барып қандай да бір сауда істесем, шегін бірінші нәубетте түсіремін. Енді ДАМАЗ ұстама деп емес, ол өзіңнің бір мемлекеттің беріп қойған имканиятынан үнемді пайдалану. Осы орында бір мағлұмат айтып өтейін. Осы бір айдың ішінде мемлекетке осы Қарақалпақстанның өзінде чекті талап ету арқылы 1,1 триллион түсім келіп түскен екен. Біз сол арқылы да өздеріміздің бір жауапкершілігімізді сезінуіміз керек. Және ол науырақым қағаз шығарып берсе де, ол қағазды алып, қалтаңа салып, оны көшеге бұрын тастап кетіреді. 1% кешпек пайдасы бар халқымыз үшін. Сол үнемді пайдаланады. Мінекей бұл ғаресіздіктің бір үлкен жетіскерлігі деп ойлаймын. Мен ойлаймын, мысалы үшін бұдан бір 10-15 жыл алдын қандай да бір терминалға барып, пластикті ауыстыратын болсаң 10% еді. Қазір 1%. Аспан мен жерде парық бар. Әттекі біз сол бұннан 8-9 жыл алдыңғы уақытқа қайтайық. Енді ғаресіздік берген өзгерістерді, реформаларды әр біріміз айтуымыз керек. 20%, 23%-тен де мәселен өзіміздің қайыл болғанбыз. Қазір қалеген жерде базарға бар, қалеген жұмыс орынға бар, терминал тұрып, қай жерде ұсатып алып кетіп алу имканиятың бар. Мінекей бұның баршасы ғаресіздіктің жетіскерлігі деп ойлаймын. Мысалы үшін Өзбекстан 24 каналын көрсең, Өзбекстан Орта Азия мемлекеттері ішінде локомотив дейді. Сол мемлекеттерді ең рауажланған мемлекеттердің қатарына кіріп жатыр. Мысалы үшін ұстазымыз жүде жақсы айтты, 300 жыл алдын ғаресіздік алған мемлекеттен бүгінгі күндегідей рауажланбаған. Бұл жүде өте дұрыс айтты. Мінекей қазір көз тимесін Өзбекстан Республикасы ғаресіздікке еріскеннен кейін барлық тарауларда өзгеріс жоғары. Бұл әлбетте ертеңге келешегіміздің жастарымызға болған имканият. Бұндай имканиятлардан үнемді пайдалансақ, біз көздеген мақсатқа әлбетте жетеміз.
Әлбетте бұл пікірлерден ұзақласпаймыз. Жастар темасына қайтсақ, Ділназа, мінекей сол бақытлы жастардың бірі Зүлфия сыйлығының лауреатысыз. Мінекей Қарақалпақстанда бүгін жастар мемлекеті деп айта аламыз. Себебі президентіміз тек қана жастар үшін беріп отырған имканиятларын біз санап жеткере алмаймыз. Әсіресе, мінекей соңғы жылдары қосымша квоталардың берілуіменен Қарақалпақстан Өзбекстандағы ең бір жоғары оқу орындарына кіру көрсеткіші жоғары болған республика сипатында тән алуы әлбетте әр бірімізді қуандырады. Бүгінгі реформаларды жастар өзінің тұрмысында қалай сезінбекте? Assalomu alaykum. Hurmatli prezidentimiz hamda mamlakatimiz tomonidan biz yoshlarga katta e'tibor qaratilmoqda, ishonch berilmoqda hamda keng imkoniyatlar yaratilmoqda. Ta'lim yo'nalishida aytadigan bo'lsam, nogironligi bo'lgan yoshlarning oliy ta'lim muassasalarida grant asosida ta'lim olishi, to'lov kontrakt asosida qabul qilingan yoshlarimizga banklar tomonidan ta'lim krediti tashkil qilinishi hamda xotin-qizlarning magistratura bosqichida grant asosida ta'lim olishi, stipendiya bilan qo'llab-quvvatlanishi hamda to'lov kontrakt asosida qabul qilingan xotin-qizlarning to'lov kontrakti davlat byudjetidan qoplab berilishi bu biz uchun katta imkoniyat. Bu balki nafaqat ilm olish, balki ilm-fan bilan shug'ullanish hamda kelajakda yetuk mutaxassis bo'lishimizga zamin yaratmoqda. Shuningdek, hurmatli prezidentimizning olib borayotgan islohotlar natijasi sifatida mamlakatimizda oliy ta'lim muassasalarida hamda chet el muassasalari bilan xalqaro memorandumlar qabul qilinmoqda. Bu orqali mamlakatimiz professor o'qituvchilari, yosh tadqiqotchilar, magistrlar hamda talabalar chet eldagi oliy ta'lim muassasalarida xalqaro tajribaga ega bo'lishmoqda, yangi texnologiyalar bilan tanishmoqda hamda u yerdagi ustozlar bilan birgalikda ilmiy maqolalar yozishmoqda hamda birgalikda ilmiy loyihalar ustida ishlar olib bormoqda. Juda yaxshi aytdingiz. Bundagi yoshlarga juda imkoniyatlar ko'p. Hozir bunga hayal odamlar, misol uchun magistrat topshirsa, albatta grantni mamlakatlik byudjetdan qoplab beriladi. Bu juda yaxshi. Kecha yaqinda bir ruhiy og'atishlik o'rayында tanlov o'tkazdik, so yoshlarimizga baylanışlı. Ya'ni vatansuyushlik haqidagi eng yaxshi qo'shiq degan. Usida ko'plagan yoshlarimiz qatnashdi. Bu yoshlarda ko'rsang haqiqatni ko'zine o't chiqib turgan imkoniyat bersang islayman deb turgan yoshlarimiz da bor. Al biroq sonday bir yoshlarimiz da bor, gide onday imkoniyatlar unumli foydalanmaydi. Usunday bir televideniyada chiqib shuni foydalanib soni aytib qolmoqchi edim. Ruhiy og'atishlikning bir jeke kanali bor. Ruhiy og'atishlik ziyon nuri degan. O'sha kanalda o'sha yoshlarga berilayotgan imkoniyatlar turaqli jatilib boradi. Ko'plagan tanlovlar borib beriladi. Misol uchun o'sha yazg'i demalisda da o'sha kanalga kirib, ma'lumotlardan tanishib, qarindoshimiz aytganday imkoniyatlardan xabardorligi assa, albatta bu vaqtni mazmunli o'tgan bo'lar deb o'ylayman. Dүйсенбай аға, енді бүгінгі күнде Өзбекстан, соның ішінде Қарақалпақстан сырт елі инвесторлардың бизнес басылау үшін бір қолайлы аймаққа айналып қалды. Бұның себебі неде деп ойлайсыз? Инвестицияның өзі мемлекетті рауаждандыруға жүдә керек болған нәрсе. Халықтың фундаментал талаплары, халықтың 21-ші әсірдегі рауажданған мемлекеттің өзгешеліктері, көріністерін көрсету үшін мемлекетке бірнеше тараудан тәсір етіледі. Біреуі инвестиция. Екіншісі іспелменлікті, әлбетте іспелменлікті рауаждандыру. Онсыз еш болмайды. Енді қазіргі уақытта президентіміздің сол жүдә бір дана саясатларының бірі сонан да барады. Қарақалпақстан республикасына, Хорезм уәлаятына үлкен инвестициялар тартпақты. Себебі Қарақалпақстан республикасы һәм Хорезм уәлаяты біріншіден арал несінен жәбір шеккен, екіншіден осы регионның инвестицион салақияты дейді. Сол нәрсесі жүде жоғары. Енді әзіргі уақытта 21-ші әсір заманауи мемлекетінің көріністерінің бірінің ішінде біз түсінбеуіміз керек. Айрым уақытлар қате пікірлер жүреді. Мәселен, заманауи мемлекет дегенде ол 100% бұқараларының 100%-нен жұмыспен тәмінлеу. Яғни ондай емес. 80-90%-ін жұмыспен тәмінлеу. Қалғаны сырт елге шығып істеу мүмкін. Бірақ сырт елге шығып істейтұғын
инсан капиталына ытыбар берілген оқымыслы балалар. Атап айтатын болсақ, оқымыслы заманауи технологияны меңгере алатұғын, шетелге шықса өзінің нанын табатұғын, шетелге шықса басқа адамларды хайран қалдыратұғын дәрежеде істей алатұғын. Сол технологиялар, заманауи технологияларды меңгеріп кетіп, ямаса жұмыс тарауларын меңгеріп кетіп істей алатұғын. Енді Қарақалпақстан Республикасында соңғы уақытта президентіміздің жүдә несі бар? Қамқорлығы бар. Бұл халқымыздан біледі бұны. Қарақалпақстан Республикасына үлкен инвестициялар тарту, мәселен, бұл инвестициялардың әммесі істеп шығару тарауында болмауы мүмкін. Мәселен, құяш энергиясынан пайдалану, ямаса шамал энергиясынан пайдалану, ямаса Қарақалпақстан Республикасында заманауи басқа істеп шығару тарауларын пайда ету. Алтын заводтың ашылуы. Кеше жақында алтын заводтың ашылуы. Алтын заводымыздың ашылуы. Бұл қаншылы өті бар. Қарақалпақстан Республикасында болмаған нәрсе бұл. Енді Қарақалпақстан сол ең атағы өтетіғын нәрсе Қарақалпақстан Республикасына әпкелініп отырған сол өндірістердің әммесі ескі өнеріп қалған өндіріс түрлері емес. Ямаса сол ескі өнеріп қалған технологиялар емес. Ең заманауи технологиялар. Яғни ол келешекте перспективасы бар. Басқа тараулардың рауажданып кетуі үшін имканият бере алатұғын. Мәселен, бір тарауды рауаждандыратұғын болсақ, ол сол бір тараумен шекленіп қалмай, бірнеше тараудың рауажданып кетуі үшін имканият бере алады. Мәселен, Қарақалпақстан Республикасындағы сода заводы, емесе Қарақалпақстан Республикасында каучик заводын алатын болсақ, бұл тек Қарақалпақстан Республикасы үшін емес, Өзбекстан Республикасы үшін емес, бүткіл Орта Азияға қаншелі әзір пайда тигізбекте. Басқа өндіріс тарауларының рауаждану үшін, біздің қатынастықтарымыздың бекемдену үшін, инвестиция ұлыма айтатын болсақ, инвестиция 100 адамды, мәселен, инвестиция кіртіп, жұмыспен тәміндейтін болсақ, сол 100 адам 1000 адамның жұмыспен тәмінленуіне, орта есеппенен 1000 адамның басқа адамдардың жұмыспен тәмінленуіне себепші болады да бұл. Соның үшін Қарақалпақстан Республикасында сол қазіргі уақытта қарайтын болсақ, кеше алтын зауыты ашылды. Онан алдын Қарақалпақстан Республикасында мәселен заманауи тоқымашылық, басқа пақта өнімдерін, басқа өнімдерді қайта істейтін завод фабрикалар іске қосылды. Қарақалпақстан Республикасында азық-ауқат өнімдерін істеп шығару бойынша мәселен үлкен жойбарлар әмелге асырылмақта. Бұл жойбарлардың әммесі Қарақалпақстан Республикасының халқын жұмыслы ету. Онан қала берді Қарақалпақстан Республикасы жүдә қолай логистикалық кесімде жайласқан есепленеді. Сол Қарақалпақстан Республикасында жаңағы Қожелі қаласында жастар, Өзбекстан жастар орайының түзілуі, сол райондар кесімінде, мәселен, қазіргі уақытта бізде бір нәрсені қатты жақсы түсінуімізге, Қарақалпақстан Республикасында кейінгі ең жақсы өзгеріс не болды деп айтылған уақытта, халқымыз айтады. Біздің инфраструктурамыздың жақсанғандығы, мәселен, жол инфраструктурасы. Ең шеткі аймақларға шекем кіріп барды. Ең шеткі аймақларға шекем заманауи жолдарды асфальтланған, ямаса басқа қапламалы жолдарды апарды. Ең энергиямен тәминат, ішімдік суымен тәминат. Бұлардың әммесі сол инсан капиталы бара-бара өзінің қандай да бір нәтижесін береді. Рауажданудың барлығы бұл нәрселердің әммесі өзара біргетуғын нұқталар болады. Біргетуғын нұқталарда әрқилы көпшілік реформалардың біргетуғын нұқталарында ол ұлыма үлкен нәтижеге алып келеді. Мәселен, осындай Қарақалпақстан Республикасындағы реформалардың әммесі бұл Өзбекстан Республикасындағы карханалармен, бүткіл дүния жүзіндегі карханалармен бірігу нұқталарына ие. Сондықтан біз инвестицияларды Қарақалпақстан Республикасына президентіміз тартқан уақытта осы нәрсені нәзерде тұтады. Қарақалпақстан Республикасының келешегін, жастарының келешегін нәзерде тұтады деп ойлаймыз. Һәм
Бұған көп minnettarmiz. Дүйсенбай аға, сізге қосымша етіп кетейін. Президентіміздің 2022 жыл 31 август күні қабыл етілген Қарақалпақстан Республикасында ісперлемелік, инновациялық технологиялар һәм инфраструктураны жедел рауажландыру арқылы халық парауалығын артырудың қосымша ләжлары хақындағы 213 санлы тарихи пәрман етекарында тек Қарақалпақстан үшін бірқатар жеңілік һәм преференциялар берілді. Яғни бұнда атап айтқанда ісперлемелік субъектілеріне 2028 жыл 1 январға шекен пайда салығы, айланбадан алынатығын салық, юридикалық шақсылардың мал-мүлк һәм жер салығы бойынша салық ставкалары 2 есеге кемейтілді. Социалық салық мұғдарлары кемейтіліп 1% етіп белгіледі. Әлбетте бұлардың ахметін халқымыз келешекте қандай бұл пайда көреді енді бұннан? Енді жаңа айтқанымдай, әмме реформалардың нәтижеге келіп бірігу нұқталары болады. Мәселен, жоғарғы оқу орындарындағы реформаларды көріп тұрмыз. Қарақалпақстан халқы бұндан жүдә minnettar. Қарақалпақстан Республикасында бүгінгі күнде 10-нан астам жоғарғы оқу орны бар. Қарақалпақстан Республикасында қазіргі уақытта жастарға үлкен имканиятлар берілмекте. Қарақалпақстан Республикасында қазіргі уақытта мейнетке жарамлы халық тек Қарақалпақстан Республикасында емес, ал басқа уәлаятларға шығып істеу, басқа сырт елдерге шығып істеу имканиятына ие. Бұл нәрселердің әммесі бірігу нұқталары ол бірден көрінбегеніменен бірігу нұқталары тез арада бірігеді. Мәселен, бізде бір уақытлары Японияда, бір уақытлары Кореяда, бір уақытлары Китайда, мәселен, ярым өткізгішлер, рауажан, ярым өткізгішлер санаты рауажанып кеткен, кейіннен бұл нәрсені халық онша елі түсінбей жүрген. Искусственный интеллект, яғни жасалма интеллект рауажанға. Бұл нәрсені онша елі халық түсінбей жүрген. Жастарды заманауи технологияларға оқыту жүдә күшейіп кеткен. Кореяда, Японияда, басқада, Қарақалпақстан Республикасында әзір соңғы уақытлар диққатыңызға айтуым мүмкін, технология университеті ашылды. Қарақалпақстан Республикасындағы техника университеті біріктірілді. Қарақалпақстан Республикасындағы жоғарғы оқу орындарындағы қанигерлерді таярлау қайта көріп шығылды. Бүткіл Өзбекстанда бұл қайта көріп шығылды. Һәм заманауи технологияда істей алатығын кадрларды, қанигерлерді таярлау бойынша не қылмақты. Біз Құда қаласа жақын арада сол жасалма интеллект, заманауи технологиялар, Қарақалпақстан Республикасы, бүткіл Өзбекстан Республикасы аймағындағы сол экономикалық регионлардың һәм Қарақалпақстан регионының басқа мемлекеттермен болған қатынастықтар. Қазіргі уақытта Қарақалпақстан Республикасы соңғы 3 жылда біздің жоғарғы кеңес һәм үкімет басшылары сол шет елдің рауажданған регионларымен қатынастар қылмақта. Демек, бірігу нұқталары жақынласып, һәм бұл нәрсе нәтижесін беруге аз қалды. Енді, мәселен, бір нәрсені түсіну керек. Біз заманауи 21-ші әсірдің орталарындағы заманауи мемлекеттің хақиқи саяси келбеті Қарақалпақстан Республикасында, Өзбекстан Республикасында бар. Мәселен, салықтан имканиятлар беріліп жатырды, инвестициялар кіртіліп жатырды, логистика орайлары жаратылмақта, генерация, электроэнергиясының генерациясы жүдә күшлі рауажданбақта. Мәселен, электростанциялары жақсы рауажданбаған болса, ешқандай экономика рауажданбайды. Логистика орайлары рауажданбаған болса, ешқандай экономика рауажданбайды. Шет елдің жағы Өзбекстан Республикасының жағы логистика орайлары Қарақалпақстан Республикасында қазір көпшілігі үзілмекте. Ондан қала берді, кеше ғана хабарыңыз бар, Өзбекстан Республикасы президенті Қырғызстан Республикасында сапарда болып, ресми сапарда. Китай, Қырғызстан һәм Өзбекстан темір жолының салынуына не қылды. Бұндай имканиятлардың әммесі бір күні келіп, өзінің нәтижесін береді. Һәм біз бұны сезіп барамыз.
Рахмет маалыматлар үшін. Әлбетте, біздің көз алдымызда дауам етіп атырған дүрөтушілік іслер ватанымыздың дүния шериклігінде өз орнын белгілеуінде, халқымыздың тыныш һәм абадан тұрмыс кешуінде, келешек әулетқа абат һәм азат ватанды мирас қалдыруымызда оғада ахметлі. Бүгін біз аймақларда әмелге асырылып атырған реформаларды із дауам еттіру, жаңа жойбарларды тұрмысқа енгізу һәм халықтың тұрмыс дәрежесін бұннан былай да жақсылау бағдарындағы жұмыслардың нәтижелеріне һәм келешекке белгіленген вазипаларға азы кем назар салдық. Әр біріңізге студиямызда мейман болғаныңыз үшін өз миннетташылығымызды білдіреміз. Ұсыныңменен бүгіннің сөзі атамасында көрсетуіміздің бүгінгі санын жұмақлаймыз. Келесі сағатларда ұшырасқанша сау саламат болың.